Қайырлы күн баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте оңай әрі дәмді корн-дог дайындайтын боламыз. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін 150 грамм ұн, 2 ас қасық қант, шым-шым тұз, 1 дана жұмыртқа және 200 грамм жылы сүт қажет болады. Массамызды біркелкі қылып түйіршік қалдырмай, астыдан жоғарыға қарай жақсылап араластырамыз. Дайын болған массамызды ұзын бокалға құйып, оның ішіне шұжықтарымызды ұзын таяқшаға салып, массамызға саламыз. Содан соң нан үгінділерін сеуіп, дайын болған корн-догтарымызды орташа отта тұрған қызып тұрған майға қызарғанша қуырып аламыз. Міне осымен біздің корн-догтарымыз дайын. Қалауыңызша неше түрлі соуспен бірге беруге болады. Дәмі өте керемет. Сіздерге де жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Менің каналыма тіркеліп, колокольчик батырмасын басып, комментарий, лайк қалдырамыз.